Ресейдің Пермь өңірінде дәрігер жүрегіне операция жасалған науқасты ұрып тастаған. Көп ұзамай науқас қайтыс болады. Алдын ала мәліметтерге қарағанда дәрігердің мұндай сорақы қадамға баруына өзі операция жасаған адамның оны ауыр сөздермен балағаттау себеп болған. Өзін өзі ұстай алмаған дәрігер анестезиолог науқасты алдымен басынан, содан кейін жүрек тұсынан ұрады. Жасы 50-ді еңсерген дәрігер мұндай әрекетке баруына 36 сағаттық жұмыс күннен кейінгі жүйкесінің жұқарғаны себеп болды дейді. Интернетте жарияланған бейнетаспаны көрген аурухананың бас дәрігері науқасты емдеумен қатар соққыға жыққан анестезиологты сол күні жұмыстан шығарып жіберген. Қазір бұл оқиғаға байланысты тергеу амалдары жүріп жатыр.